Керім. Керім десе керім о. Айтқан әні қандай, таусы қандай керемет. Түу, қуаныш, сізден осыншама мақтау естеймін деп ойламаппын. Тартқан домбырасы қандай? Домбырасы? Айгерім, сен оны өзің де қазір көретін боласың. Себебі қазір сахна төріне Алматы қаласынан келіп отырған термеші Айгерім Әпенованы шақырамыз. Қуаныш. Айгерім Әпенова, Алматы қаласы. Дәмді тағамдар әзірлеп, тәтті пісіруді жаны жақсы көретін Айгерімнің болашақ армандарының бірі жеке кондитерлік дүкенін ашу. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, ауыр етет ішіне қулық сақтап, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақта. Бұл екі баланың анасы Айгерімнің өмірлік ұстаным.
Міне, қымбатты көрермен, Әйгерімнің орындауында Әбубәкір Кердері бабамыздың термесін тыңдадық. Қазылардың пікірін білсек. Ұлжан ханым, өзіңіз бастасаңыз. Әйгерімнің өнеріне қанағаттандыңыз ба? Енді Әйгерім өте жақсы өнерпаз. Бүгінгі шығармасында мына біздің жобаға жақсы таңдап алып келген Кердері Әбубәкір бабамыздың «Қазағым» дейтін шығармасы. Және де оны өте жақсы орындап шықты деп есептеймін. Дикциясы мынау жалпы халыққа мына сөзді жеткізуі, біз айтып келе жатырмыз ғой, мына терме толғау жыр айтқан уақытта мына сөзді алға тастап отыру керек деп. Сол сөзін, мәтінін өте жақсы түсінікті, ұғынықты бере білді. Менің көңіліме қонды. Рахмет. Хатимоллаға сөз өзіңізде. Әйгерім енді өте талантты қыздарымыздың бірі деп есептеймін. Бүгінгі термесі де ойдағыдан шықты. Темпін де жақсы алды. Енді сәл бұдан жылдамдатқанда сөзін түсінбей қалатын едік. Бірақ жылдамдатқан жоқ, айтып сол 90 ұстап отырды енді. Жалпы Әйгерім айналайын өркенің өссін. Термен айтқанда түсініп, әлде де соғаның кейде темпімен айтуға тұру керек, кейде халыққа сөз жеткізіп айтуға тұру керек. Осы екеуінің ара жігін айырып, қай жерде кішкене қатты темп беру керек, жылдамырақ қай жерде сөзді жеткізу керек, осыны ойлап, тоқып айт, іске сәтті. Айгүл ханым, сіздің пікіріңізді білсек. Терме маған сондай, қанша тыңдап жүрсек те, сондай қазақтың барлық болмысын сыйғызған сондай өте керемет терме, көңіліме қонды Әйгерімнің айтуында. Дауысы камерне болса да сондай бояуы бар, әдемі екен. Өзінің деңгейінде айтып шықты деп айта аламын. Әлпатаға. Шын мәнінде бір жақсы орында болды. Себебі осы қазылар алқасының бәрін айтып отқандай, мына сөзді халыққа жеткізу анық, нақты, өзіңнің ішіңнен шығып отқандай барлығын анық естіп отырасың. Бұл өте қажет дүние әншілерге, термешілерге, және де терменің өзі өсиет. Өсиет өлеңдері Әбубәкір бабамыздың өте көп, өте мол. Соның ішіндегі бір әдемі бір нұсқасын «Қазағым» деген бізге терме өсиет ретінде жақсы жеткізіп берді. Үлкен рахмет, сәттілік. Мәрекел, Мырзатайға, осы жобаға келіп атқан өнерпаздардың барлығын көріп жүрміз ғой, қорқақтап келіп жатады. Мына Әйгерім қызыңыз өзі тақылдап, жарқылдап келгеннен бастап, мына байқауға өте қатты дайындықпен келгендігін көрсетіп жүрді. Сіздің пікіріңізді білсек. Жоқ, қорықпай, үрікпей, еркін келіп сахнада отырып, ән шырқап берген, термен айтып берген әзірге жалғыз осы. Қошеметтеріңіз. Әйгерім, енді бұлай, мен бұрын білмейтін едім. Танып өте жақсы қуанып отырмын, мына қыздың бәріне қосылам. Сен Әйгерім тек терме айтасың ба, ән айтасың ба? Әнді де отырсың. Әнді, сен салып беш. Адамның айызын қандырасын. Міне, қымбатты көрермен, «Мен қазақпын» жобасы таң қалдырудан ешқашан талған емес. Әйгерімнің орындауында тамаша бір ән тыңдасақ, қымбатты ағайын. Шашпаулым, шашпаулым, сырғалым. Ат сабылыта балыстан келгенімде ау. Қарсалатан құрметпен сәулем қайда ағырге яман бұл сен. Шыбыным, шыбыным, ойналық келі шашпаулым, шашпаулым, сырғалым.
шыбыным, шыбыным, ойналық келе шашпаулым, шашпаулым, сырғалым. Қуаныш, мен әдейі сұрап едім. Жаңағы бір термен мен қанағаттанбай қалдық та, сосын қандай екен, дауысы бар екенін көріп отырмын. Жақсы әнші екен, бақытты болайын олай. Бәрекелді, рахмет. Әйгерім, қыздарыңызға қошеметтеріңіз аямаңыздар, ағайын. Әйгерім, негізі сен мына жерде көп тұрып қойған сияқтысың. Алла жараға жақап бара бер, ия? Бәрекелді, Әйгерім, ол сен де қатырасың. Қошеметтеріңіз, Әйгерім Әпенова. Тамаша орында болды, керемет орында болды. Екі жеп биге шығайын деп тұрсыз сіз. Қазылар алқасы бір терменіңізді тыңдады, бір әніңізді тыңдады. Қалай көңіл күйіңіз? Разысыз ба қазылар алқасы? Өнер жолында бір 3 жылдай, 5 жылдай бір сахнадан тыс қалып қойған кезім. Сол кезден кейін енді осы өнерін жалғастырайын, домбырамды сағынып, домбырамды алып осы іріктеуге қатысқан болатынмын мен Қазақтың жобасына. Өкінбеймін, өзімді өзім шыңдап, осындай өнерде қаншама керемет майталмандармен бірге өзімді додаға салып, бірге жарысқаныма қуаныштымын. Ол енді өнерпаздың деңгейін де өсіреді. Сіз тіпті терлемеп сізді. Сол бәрімізді сол қыз. Мен сол қатты негізі қатты қобалжыдым. Жақсы дайын сөйлеп отырмын. Қаншама адам дайындығым керемет болды деп айта алмаймын. Мысалы домбыраны анда-санда көрсетейін. Себебі не деген? Отбасы құрып, сәбилі болдыңыз. Іштей қатты, сәбилі болдыңыз. Естіп едіңіз. Алпысбек айтып өтті, жолдасыңыз да өнерпаз екен. Өзің қатысам деген жоқ па? Өзі қатысатын жоспар бар, алдағы. Ол демей тұрды. Мега жобаларға берсе қатысады. Үшінші маусымда қатысады. Үшінші маусымда қатысады. Төртіншісіне дейін үлкенді де қатысып болады. Үлкен баласы ба? Бәрекелді, аңсаған арманыңа жет, мұратыңа жет. Рахмет. Сіздерден кейінгі де өнерпаздарды тыңдайық, көрейік. Ұлттық